Біздің огородтың жемістері. Таңда теріп алдым осындай кішкентай помидордар. Мынандай сары помидор, огурчик, бұрыш. Қазір таңғы асқа фаршированный перец жасаймын деп ойлап жатырмын. Фаршированный помидор екеуін, огурчик, помидор салат жасаймын өстіп. Мынандай кішкентай помидордар. Иә, әдемі, әдемі. Енді қазір барып құлпынай теріп келем, малина теремін. Сөйтіп, біраз біздің огородтың жемістері осындай. Сіздерде қалай өсіп шығып жатыр? Огурчик, помидордарыңыз жақсы өсіп шықты ма? Міне, өстіп огородтан теріп әкеп, қазір таңғы асқа свежий салат жасаймын. Солай. Жақсы, сіздердің де жемістеріңіз көп болсын огородтарыңызда. Иә, дача деген керемет қой негізі, иә, қазақтың нағыз айланысатыны. Жақсы, сау болыңыздар.